Макинск қаласында 733 адам тұрғын үй кезегінде тұр. Биыл олардың 200-ден астамы баспаналы болады деп күтіледі. Себебі аудан орталығында 210 пәтерлік 4 үй салу жоспарланған. Бүгінде 110 пәтерлік 2 үйдің құрылысы 100% аяқталды. Қалған 2 үйді жылдың соңына дейін пайдалануға беру көзделеді. По двум домам. Бөгенбай және Космодеменская көшелерінің бойындағы 45 және 60 пәтерлік екі тұрғын үйдің құрылыс монтаж жұмыстары кесте бойынша жүріп жатыр. Аталған екі жобаны ағымдағы жылы аяқтау жоспарлануда. Несиелік баспана болғандықтан тұрғын үй кезегінде тұрғандардың 7-20-25 бағдарламасы бойынша сатып алуына мүмкіндік жасалуда. Ақмола облысы пайдалануға берілген тұрғын үйлердің жалпы ауданы жөнінен бұл республика бойынша 6-шы орыннан көрініп отыр. 2020 жылдың бірінші жарты жылдығының қорытындысы бойынша 275,5 мың шаршы метр тұрғын үйді пайдалануға беру күтілуде. Сатып алу құқығынсыз жалға берілетін тұрғын үй құрылысына республикалық бюджеттен 2,889 млн теңге нысаналы трансферттер бөлінді. Ағымдағы жылы Қазақстан республикасының инфрақұрылым дамыту министрлігінің жоспарында жалпы ауданы 19 мың шаршы метр 6 жалға берілетін үй 290 пәтер, оның ішінде 86 пәтер көп балалы отбасылар үшін пайдалануға беру көзделген. Қазірде құрылысы жүріп жатқан көп қабатты 38 үйдің 20-сы жалға беріледі. 13-ші несиелік, 4-ші жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында қолға алынған. Айта кетейік, несиелік тұрғын үй құрылысы бүгінде облыс орталығында ғана емес, Ақкөл, Бұланды, Ерейментау аудандарында да жүргізілуде. Бибінұр Амырханқызы, Шоқан Таукеев, Көкше, ақпарат.